Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірім жүрімге жазыламыз. Лайк басамыз, я осы жерде. Подписаться басамыз. Так, үйден үйлі үшін падайт басамыз. Егерде желе үлзі. Сдать в аренду деген бір. Басамыз. Дом. Аренда неше аренда периодын белгілейміз. Бір сағатқа, бір күнге, ұзақ уақытқа деген сияқты. Комнаттың количествосын жазып кетеміз. Неше комнат бар ішінде. Бағасын жазып кетеміз. Так, неден жасалған таңдаймыз, кирпичный, панельный, монолитный, деревянный, каркасный, пеноблочный, сэндвич панель, каркас щитовой, шлакблочный. Мынаны толтырмасаңыз болады, бірақ мынаны толтыру керек сіздер осы қызылмен. Қай жылы салынды, соны білмейсіз. Неше этаж соны жазып кетесіз. Общий площадь жазу керек сіздер. Жилая площадь, площадь кухни, сейчас вот участок соток, жиры, участок соток, вот, так, не менее огорожен, сейчас так, состояние, видно состояние, сакандай, шасы, орташа, ремонт керек, еркін планировка, отделка деген сияқты белгілеп кетесіздер. Телефон болса бар дейсіздер, немесе белгілеңіз код. Интернет бар болса белгілейсіздер. Проводной оптика. Келген таңдай бір код. Санузел. Ванна, туалет бөлек болса онда раздельный таңдайсыздер. Бірге болса совмещенный. Екеуден артық болса онда канализация қайдан келеді, центральный ма, өзіңіз қолын ететін ба, септиктен ба, соны дейсіз. Питьевая вода, центральный снабжение, скважина толып тұрса, соны таңдап кетесіздер. Свет бар, осы керек, немесе жоқ деген. Давление центральное, газ, да, твердое топливо, жидкое топливо, смешанное, отопление жёг, тогда кутесидер. Газ магистральный, автономный, косугрик, пацан, тогда кутесидер. Крыша не имеем покрытия, сонно, раз кутесидер, потолок. Неше метр соны жазып кету керек. Безопасность. Решетка бар ма? Сигнализация болса галочка қоясыз. Видеонаблюдение болса галочка қоясыз. Домофон болса галочка қоясыз. Видео домофон болса галочка қоясыз. Круглосуточная охрана болса галочка қоясыз. Так, енді ішінде не кіреді жалпы. Ішінде бүкіл бытовая техника болса осыны басасыңдар. Кабель болса, спутник болса, галочка қоясыз. Квартплата плюс болса осылай галочка қоясыз. Семейный. Отбасыларға ұзақ уақытта офиске ыңғайлы болса галочка қоясыз. Кондиционер болса галочка қоясыз. Бильярд болса галочка қоясыз. Джакузи болса галочка қоясыз. Так, текст объявлений жалпы жазған дұрыс. Товар. Сұрақ туындамайды сізге звондағанда. Далее басамыз. Фото міндетті түрде болған жақсы. Себебі фото осы адамдар көп қарайды. Көп интересоваться етеді. Сіздің үйіңіз арендаға тез өтіп кетеді. Так, осы қаланы таңдайсыңдар. Микрорайонға дейін таңдау болады.
үйде жазып кету болады. Қай көшемен қиылса жазып кету болады. Далее басасыздар. Улица міндетті жазу керек. Так, мына жерде өзіңіздің номеріңіз тұрады. Немесе тағы да номер қосуға болады. Басқа біреудің атынан беріп отырсаңыз, өзіңіз қандай не деп жүрсіз сол жазып тұра береді. Мына жерге есіміңіз болады. Да, почта жазып кету болады. Отправить басасыздар. Так, оны енді реклама жасауға болады ғой, объявлениені горячийда көрсететін красная покраска, продвижение топқа шығару деген сияқты бағалар енді сіздерде басқаша болады вообще. Горячий топқа шығару болады, бағалар басқаша болады сіздерде. Горячий торып дейді, ешқандай ақша шығарғыңыз келмесе онда подать бет продвижение жасасыздар. Так, болды, сіздің хабарландыруыңыз енді 5-15 минутта тексереді, содан кейін, яғни сізге хабарлама, уведомление келеді жоғары жақтан, я хабарландыру шықты деген. Перейти личный кабинет басасыз. Так, міне, содан кейін шыққан қастырнайды, активный деп тұрады, сонда сіз статистиканы көре аласыздар, подробный деген. Мына жерде қараңыз, 62 адам көрді, оның 6-ауы номерімді көрген, қосымша так оны бір өзгерткіңіз келсе редактировать ете аласыз, бір өшіріп тастағыңыз келсе архивті басасыз, поделить етуге болады. Платын сатып алуға болады тағы да бағанағыдай, егер бір себеппен өтпей жатса, төменге қатты түсіп кетсе, бір аптадан кейін хабарландыру архивке кетеді. Біліп жүргенге жазыламыз. Лайк басаңыз осы видеоға, мен қатты қуанамын, лайк басаңыз, өтініш.